Сәлеметсіздерме. Есімім Дементьева Наталья Григорьевна болады. Ақмола облысының Көкшетау қаласында дүниеге келдім. Қасиетті қазақтың сал серілері дүниеге келген мекенінде туып өстім. Өзім туралы айтатын болсам, өз кезімде орыс тілді мектепті бітірдім. Ең қызығы сол шығар, иә? Қай жерден, қайдан қазақ тілін жақсы меңгердім, қалай қарым-қатынас жасай аламын деп жиі сұрақтарды қоятын маған. Менің өмірім әрине қазақ тілімен, мемлекеттік тілімен тығыз байланысты. Сол үшін марқұм анама әрқашанда алғысымды айтамын. Өйткені мектепте оқып отырған уақытта ол кісі жиі маған қарайтында, қызым, қазақ тілінен сенің жетістіктерің өте көп, өте мол. Сондықтан егер болашақта өз өміріңді қазақ тілінен байланыстыратын болсаң, мен бақытты боламын. Ол кісі маған былай дейтін: жоқ, сен болашаққа дұрыстап қара, болашақта сен сияқты адамдар өте аз болады, тіпті бірінші болып тұрсаң да қателеспесем, сонда маған рахмет айтасың. Дұрыс, осылай болып шыққан еді. Анамның рухына, аруағына рахмет айтамын, алғысым шексіз ол кісіге. Қарапайым жанұядан шықтым. Менің ата-аналарым өте қарапайым, ауылдан келген адамдар. Әкем жүргізуші болатын, анам марқұм Көкшетау қаласындағы тыныс зауытының қарапайым қызметкері болатын. Сонда кейбіреулер айтады ғой, сен саған енді Құдай берген деген сияқты, сен жұлдыз боп кеттің, барлығы бар сенде. Жоқ деп айтамын әрқашанда. Мен қарапайым жанұядан шықтым. Халықта бір сөз бар: еңбекпен тапқан мал дәулет болмас деген сияқты. Егер сенің тілегің болса, егер жалпы адамның қолынан келетінінің бәрі болады ғой. Егер үлкен бір жетістіктерге жетемін деген ойда болатын болсаң, сенде барлығы бар. Тіпті біздің елімізде сол үшін барлық жағдай жасалған. Тек қана сенің қалауың керек. Сонда қарапайым отбасынан шығып үлкен жетістіктерге жеткен қарапайым адамдардың бірі менмін. Міне сол жерде тұр. Армысыздар, қымбатты телекөрермен қауым, сіз отырсыз. Ол отыр. Шай ішіп отырсыздар. Біздің Көкшетау қаласында гуманитарлы техникалық лицейде орыс тілді қыз қазақ тілінен, қазақ тілді мен орыс тілді балаларына сабақ береді деп хабар болатын. Сол хабарды естіген біздің Қазақстан Көкшетау телеарнасының директоры болатын. Сол кезде Жалғасбек Маратұлы деген керемет кісі, өте данышпан, менің өмірімде ерекше бір орын алған кісі. Ол кісіні өте жақсы құрметтеймін. Ол кісі мен туралы естіп, менің өмір баянымды біліп, мені бір күнде шақырады да: Наталья ханым, сіз осы біздің орыс тілді ортасында жүріп, қазақша меңгеріп, қазақ тілінен сабақ беріп отырсыз. Сонда біздің телевизиясында бір бағдарламаны жүргізсеңіз, қалай қарайсыз? Сонда таң қалып, мен қалай бағдарлама жүргізе аламын? Мен тілші емеспін, филологпын. Ол кісі: жоқ, сіздің түріңіз жақсы, керемет, тіліңіз жақсы деген сияқты жатық. Онда жүргізе аласыз, үйренерсіз. Сіздің мақсатыңыз, сіз сияқты орыс тілді азаматпен, азаматшаларға тілге деген сүйіспеншілігін арттыру, тілге деген қызығушылығын арттыру. Онда жарайды. Кішкене енді үйреніп барып, мүмкін бірдене шығады деген ойдамын. Онда сол телевизияға келіп, 6-7 жылдың ішінде қалдым. Мұғалімдік сферасымен бірге, мұғалімдік қызметімді атқардым да осы телевизияның жүргізуші болдым. Жеке авторлық бағдарламаларым өте көп. Мысалы, ең біріншіден әрине тілге деген
тілге байланысты болатын. Басында «Я научилась» деген бағдарламам болды. Кейін мен сияқты адамдарды жинап алып, бірге өткізе бастадық. «Мы научились» деген атауын өзгерттік. Өйткені мен сияқты басқа өзге этносты жастар келіп тұр. Біз сіз сияқты болғымыз келеді, Наталья ханым деген сияқты. Онда жақсы дедім, мы научились деген атауымызды өзгерттік. Яғни біз орысша қазақ тілінің ерекшеліктерін түсіндіре бастадық бағдарламада. Одан кейін ақырын-ақырын қазақ тіліне көштік. Бұл қоғамдық келісім үйі. Бүкіл қазақстандықтардың әртүрлі этнос адамдарының негізгі шаңырағы болып табылатын, біздің этносаралық келісімді көрсететін, дәлелдейтін, әртүрлі этностарды байланыстыратын, бір шаңырақ болып табылатын осы үй, осы ғимарат. Біз үшін, яғни ассамблеядан сайланған депутаттар үшін екінші үй болып саналады. Өте керемет, өте сондай қызықты, әртүрлі шараларға толы үй болып табылады. Біздің шаңырағымыз. Қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ бердім. Әдебиет кішкене маған жақын болатын сияқты. Өйткені әдебиет ол да идеологияның бір бағыты. Әдебиет ол тәрбие беру деген сөз. Кез келген ақынның не жазушының туындысы арқылы сен кішкентай балаларға әсер етесің, тәрбиелейсің, тәрбие бересің. Осы өмірмен байланыстырып оқытасың. Әрине поэзия мен үшін өте жақын. Өйткені өзім романтикпін, поэзияны өте жақсы көремін. Табиғат туралы лирикасы, не махаббат туралы лирика, не отан туралы, тіл туралы. Осы тақырыптардың бәрі мен үшін өте жақын. Тіпті менің балаларым да, Наталья апай, осы өлеңді оқысаңыз, ерекше бір шабыт пен, тебіреніс пен оқысаңыз, біз өте жақсы көреміз. Менің ең жақсы көретін ақындарының бірі Қасым Аманжолов. Ол кісінің өзім туралы атты өлеңінен өзіндісін өқ берейін. Өзге емес, өзім айтам, өз жайында, жүрегім жалын атқан сөз дайында, тереңде тонып жатқан дауыл күйді тербетіп, тулатып бір қозғайында. Аманжол рақым жанның қасымымын, мен қалған бір атаның ғасырымын, біреуге жұртта қалған жасығымын, біреуге аспандағы асылымын. Шарлаған жолым жатыр жер бетінде, көрінер көленкесі келбетімде. Қай жерде үзіледі қайран сапар, түйін боп өмірімнің бір шетінде. Өкінбен, мен де бір күн өлемін деп, өкінем ұқсат алмай келемін деп. Күніне жүз ойланып, мың толғанам, өзіммен бірге өлмесін. Өлеңім деп, дүниеге келер әлі талай қасым, олар да бұл қасымды бір байқасын. Өртке тиген дауылдай өлеңімді қасымның өзі емес деп кім айтасын. Сондай керемет өлем. Қателеспесем, 2008 ма, 2007 жылы мен өзге этностардың арасында мемлекеттік тіл сайысына қатыстым. Қалалық облыстық деңгейге жеттім. Сонда келсем, бір сайыстың нәтижесі несі мақсаты бойынша өлеңді мәнерлеп оқу деген тапсырма берілген болатын. Сонда бұлар қарап отырсам, залда отыратын кісілердің ішінде бірінші қатарда апайлар, әжелер отыр. Сонда бастадым да Мағжан Жұмабаевтың «Сағындым» атты өлеңінен бір үзіндісі. Оқи бастасам да, қарап отырсам, әжелер, апайлар жылап отыр. Неге десем, одан кейін өлеңді бітіріп болғаннан кейін, ол кісілер маған келіп, құлыным, құлыншағым, рахмет саған, керемет өлеңді оқыдың. Енді сондай сәттер
мен әрине ерекше бір тебіреністе боламын. Осы сәттерде өзімді бақытты адам деп сезінемін. Мен біріншіден мұғаліммін. Одан құтыла алмайсың. Өйткені көшеден келген, кез келген адам мұғалім бола алмайды. Сол үшін ішкі жан дүниесі керек. Мұғалім болып бола алмайсың, мұғалім болып туасың. Өйткені балаларды сүйу, балаларды жақсы көру, балаларға балалармен жақсы қарым-қатынаста болу, ол кез келген адамның қолынан келмейтін нәрсе. Мен үшін мұғалімдік қызметі өмірімде ерекше бір орын алатын сәттерімнің бірі.